ала келетін болсақ, бізде біздің осындай экономикамыздың дамуы жақсы болу үшін ең бастысы біздің әлеуметтік халқымыздың дамуы, адами капиталдың жағдайы жақсаруы. Оның үстіне деген бағытталып отқаны осы үштікілікке. Яғни өз елбасымыз да айтты, ол бірден іске енетін бағдарлама емес. 2019 жылдан бастап 10-ші мен 11-ші сыныптар арасында басталатын бағдарламаның бірі. Және де бұл жерде ең басты қазақ тілі алда әрдайым басымдықта қалады. Себебі енді айтатын болсақ, мысалы біздің сонау ата-бабаларымыздың өзі айтқан кезінде өз тілін бірлік үшін, өзге тілдерді тірлік үшін, сондықтан да бізде қазір барша осындай инновациялық